Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, назарларыңызға 11-ші дәріс, реферат және оны дайындау реті. Қарастыратын сұрақтар, реферат ұғымы, реферат түрлері, рефераттың құрылымы, рефераттың стилі, плагиат, рефератты орындауға қойылатын талаптар, рефератты рәсімдеу ережелері, әдебиеттер тізімі. Реферат, немісше реферат, латынның рефері, баяндау, хабарлау деген сөзінен шыққан, қандай да бір бағытта жазылған, дерек көздерге шолу жасай отырып, белгілі бір тақырыпқа арналған шағын жазбаша жұмыс. Рефераттың мақсаты нақты тақырып немесе мәселе бойынша білім жинақтау немесе жүйелеу болып табылады. Рефераттың түрлері жалпы екі түрге бөліп қарастыруға болады: өнімді және өнімсіз деп. Өнімсіз рефератта алғашқы түпнұсқа мәтіннің мазмұны баяндалады, өнімді реферат шығармашылық немесе сыни ойлау тұрғысынан жазылады. Өнімсіз рефератта іштей тағы да реферат конспекті және реферат түйіндеме деген екі түрге бөлуге болады. Реферат конспектіде нақты ақпарат жалпы қорытылған түрде, иллюстративті материал, зерттеу әдістер туралы әртүрлі мәліметтер, зерттеу нәтижелері мен оларды қолдану мүмкіндіктері жазылады. Реферат түйіндеме берілген тақырыптың негізгі ережелерінен тұрады. Өнімді реферат баяндама және реферат шолу деген екі түрге бөлінеді. Реферат шолу бірнеше дерек көздің негізінде құрылады және қарастырылатын мәселе бойынша әртүрлі көзқарастарды салыстырады. Реферат баяндамада алғашқы дерек көздегі ақпаратқа талдау жасаумен қатар мәселеге объективті баға беруге болады. Бұл рефератта тақырып жан-жақты толық сипатталып жазылады. Рефераттың құрылымы. Рефераттың құрылымы кез келген жазба жұмысы секілді үш негізгі бөлімнен тұрады: кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды. Кіріспеде тақырып таңдау негізделеді. Реферат жазылатын тақырыптың деректері берілуі мүмкін, автор туралы мәліметтер хабарлануы мүмкін, таңдалған тақырыптың қарастыратын мәселесі айтылады. Негізгі бөлімде мәтін мазмұны беріледі және негізгі тезисте дәйектеледі. Қорытынды бөлімде рефератта жазылатын мәселе бойынша жалпы қорытынды жасалады. Рефераттың мынадай белгілері болады: реферат мазмұны, реферат жазылатын дерек көздің мазмұнымен толық байланысты болуы. Негізгі ақпарат бұрмаланбай, оған субъективті баға берілмей, нақты мазмұндалады. Тұрақты құрылымы болады. Рефераттың стилі. Рефераттар аса маңызы бар, ерекше көңіл бөлінеді, мынадай тұжырымға негізделеді деген сияқты стандартты қалыптасқан тілдік оралымдармен жазылады. Рефераттың тілдік және стильдік ерекшеліктеріне талдап, қорыту сипатындағы сөздер мен тілдік оралымдар, клишелер жатады. Жұмыс аяқталған соң бағасы қойылған тиісті пікір берілуі керек. Пікір мынадай факторлардың негізінде құрылады: зерттелетін тақырып бойынша автор білімінің тереңдігі, реферат авторының жеке еңбегі, рефераттың сипаты. Плагиат. Жоғары оқу орнында реферат жазу студенттердің алған білімдерін көрсету үшін курс қорытындысы бойынша есеп беру сипатында жиі қолданылады. Қазіргі таңда интернеттен дайын рефераттарды жүктеп алу қиындық тудырмайтыны белгілі. Көп жағдайда дайын рефераттарды ұсынатын сайттар кездеседі. Ақылы немесе ақысыз түрде жүктеп алу оңай. Алайда мұндай көшірулер білім сапасының төмендеуіне келіп соғады. Реферат өткізген кезде плагиат мәселелерімен бүкіл әлем болып күресуде. Осыған байланысты көшіріп жүктелген рефераттарды
анықтау үшін американдық Тонитин жүйесі немесе ресейлік антиплагиат жүйелері қолданылады. Қазіргі кезде яғни көп қолданылатын жүйелер плагиатқа қарсы. Рефератты орындауға қойылатын талаптар. Рефератта ғылыми жұмыстың бір түрі болып саналады, себебі онда ғылыми зерттеудің элементтері орындалады. Осыған байланысты рефератты ресімдеуге де басқа ғылыми жұмыстарға қойылатын талаптар орындалады. Барлық ғылыми жұмыстарды ресімдеу ережесі бүкіл білім ғылым саласы үшін стандартты болып табылады және мемлекеттік стандарттармен реттеледі. Реферат үшін мынадай талаптар орындалуы керек. Жалпы талаптар, сілтеме беру ережесі, сілтемелер дұрыс әрі анық ресімдеу, библиографиялық тізім, қысқарған сөздер мен атауларды дұрыс қолдану. Және осы талаптарда рефератты жазу, ресімдеу кезінде сақталынуы тиіс. Рефератты ресімдеу ережелері. Реферат мазмұнын ресімдеген кезде жоғары оқу орнының, факультет, кафедраның ролі атауы, рефераттың тақырыбы, автор мен жетекшінің аты жөні, қала және реферат жазылған жыл көрсетілетін жұмыстың титулдық беттен басталатындығын естен шығармау қажет. Екінші беттен бастап нөмірленіп рефераттың мазмұны жазылады. Рефераттың жалпы көлемі 15-20 беттен аспауы керек. Абзац 1-25 см болуы тиіс. Парақтың жиегі, яғни сол жағы 3 см, оң жағы 1,5 см, төменгі және жоғарғы жағы 2 см болуы керек. Мәтін 1,5 интервал арқылы басылады. Яғни Times New Roman шрифтін қолдану ұсынылады. Шрифтің мөлшері 14. Рефераттың кез келген құрылымдық бөлігі жаңа беттен басталып жазылады. Тарау мен оған дейінгі мәтіннің арасы, сондай ақ тарау мен параграфтың арасының қашықтығы бір интервалды құрайды. Ортаға жазылатын тақырыптан кейін нүкте қойылмайды. Тақырыптың асты сызылмайды. Рефераттың титулдық беті жалпы бет санына кіреді, бірақ титулдық бетке нөмір қойылмайды. Әдебиет тізімін құрған кезде жалпыға ортақ қабылданған стандартты ұстану керек. Әдебиеттер дерек көзі ГОСТ 7.1.2003-ке сәйкес ресімделеді. Дерек көздер туралы мәліметтерді мәтіндегі сілтеме жасау тәртібіне қарай орналастыру керек. Және нүкте қойылмаған араб цифрларын белгілеп, абзацтық шегініс арқылы жазу керек. Пайдаланылған дерек көздерге жасалған сілтеме төрт бұрышты жақшаның ішінде көрсетіледі. Рефераттағы әдебиет тізімінің саны 4 пен 12 аралығында болғаны дұрыс. Әдебиет тізімінде көрсетілген жұмыстар соңғы 5-10 жыл көлемінде жарық көрген жаңа жұмыстар болуы қажет. Егер қажет болған жағдайда әрине көне баспанда қолдануға болады. Мысалға негізгі идеяны, негізгі бір теорияны алатын болсақ, сүйенетін жұмыстарда әрине көне ескі жылдардың әдебиеттерінде қолданған дұрыс. Библиографиялық жазбалар түпнұсқа тілінде көрсетіледі. Және жалпы әдебиеттер тізіміне осындай талаптар қойылады. Енді келесі беттерде біз олардың мысалдарын көрсетеміз. Және пайдаланған әдебиеттерді ресімдеудің үлгісі көрсетілген мұнда. Журналдар және кітаптарға қатысты ресімдеу үлгілері. Мұнда бірінші авторлардың аты жөні және тақырып жазылады. Журнал болған жағдайда 2 слэш арқылы көрсетіледі. Журналдың атауы,
оны қысқартылған түрде жазуға болады. Және баспа шыққан жылы, нөмірі, беттер саны толықтай көрсетілуі керек. Кітап болған жағдайда кітаптың авторы, авторлар немесе тақырыбы және баспа қандай баспа екені көрсетіледі, жылы және бет саны, жалпы бет саны көрсетіледі. Жинақтар үшін және заң құқықтық материалдарды ресімдеу мысалдары көрсетілген. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.